портрет. Мына көріп отырған кадрларыңыз білікті мамандардың қажырлы еңбегі. Яғни кез келген суретке жан бітіріп, оны қызықты әрі көңілдететін мамандар бар. Армағайын эфирде мамандық маңызы бағдарламасы. Біз бүгін мультфильм әлеміне саяхат шектіріп, анимация тілімен тілдесетін мультипликатор мамандар туралы айтамыз. Арна қосулы болсын. Сіз білесіз бе, ең алғашқы мультипликациялық фильм жасауға 700-ден аса сурет пайдаланылған. Ол мультфильм «Фантасмагория». Бұл мультфильмді француз суретшісі Эмиль Коль 1908 жылы 27 тамызда жарыққа шығарды. Ақ қағазға қара түсті түзулерді жүргізу арқылы түсілген туынды 1,5 минутқа созылды. Сұранысқа бірден ие болып кеңінен танылды. Тірілу, жан біту, өздігінен қозғалу сияқты техникаларды пайдалану арқылы мультфильм өте әсерлі болып шықты. Осылайша мультипликация әлеміне алғаш болып Эмиль Коль жол салып кетті. Қазақтың тұңғыш мультфильмі. Режиссер-аниматор қазақ мультипликациясының негізін қалаушы Әмен Қайдардың қажырлы еңбегі. 1967 жылы Қазақтың тұңғыш мультфильмінің тұсауы кесіліп, оң бағаға ие болды. Ұзақтығы 10 минутқа жететін мультфильм жасауға 1,5 жыл уақыт кетіпті. Тұсауы кесілген сәттен бастап мультфильм шетелдерге ұсынылып, 48 елдің экранынан көрсетілген. Мультфильм жасау процесі қалай жүреді? Мультипликатор болу үшін сурет салу жеткілікті ме? Бір туындыны шығаруға неше уақыт кетеді? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын табу үшін Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясына келдік. Бұл жақта білікті маман, мультипликатор Қайырғали Мырза жұмыс жасайды. Жоғарыда аталған сұрақтардың жауабын бір кездейік. Қайырғали Қасымов 1967 жылы шілдеде Жамбыл облысы Шу қаласында дүниеге келген. 1994-1999 жылдары Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясын режиссер-мультипликатор мамандығы бойынша тамамдаған. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясында «Сиқырлы айна», «Жыл басы» және «Қадырдың бақыты» мультипликациялық фильмдерінде еңбек жолын бастаған. 2002 жылдан бері қоюшы режиссер ретінде 11 шақты анимациялық фильмдер жасады. Беларусьте өткен аниматорлардың халықаралық «Анимаевка 2003» фестивалінің лауреаты, «Тарлан тәуелсіз» сыйлығының иегері, біздің бүгінгі бағдарламамыздың басты кейіпкері. Киноның қалай түсірілетінін көріп жүрміз, кино процесі қалай жүреді? Енді мультфильмнің пайда болуы қалай жүреді? Бірінші тақырып қой, тақырып кетеді. Тақырып бекілді. Бірінші тақырып, тақырыптан кейін сценарий жазылады. Сценарийден кейін былай мынау енді қазіргі жасап жатқан дейді. Мынау раскадровка, рабочий раскадровка дейді. Бұл режиссерский раскадровка дейді. Сценарийден кейін, әдеби сценарийден кейін режиссерский сценарий бар. Режиссерский сценарий ол кинода жазылады. Қазақ мультипликацияда ол әр кадрын саламыз. Мына әр кадрдың өзінде мен былай бұны персонаждар бар дайын қой. Мен әр кадрды планға бөліп, жаңағы күрделі план или болмаса жаңағы орташа жоспар, үлкен жоспар, сөйтіп жоспарға бөліп тастаймыз да, біздікі неге бұлай бүйтіп қоямыз, бүйтіп бөлеміз? Өйткені біздің әр кадрымыз ол секундпен есептеледі. Кино сияқты минутпен емес. Мысалға, иә. Мына жасаған мультфильміңіздің аты қалай? Бұл үш тілдің патшалығы деген ағылшынша, қазақша, орысша жасалып жатқан жоба. Бүгінгі кейіп
кейіпкеріміздің айтуы бойынша бірінші болып мультфильмге сценарий жазылады. Одан кейін үлкен талқылаудан өтіп, кейіпкерлердің эскиздер салынады. Кейіпкер мультфильмнің ең негізгі бөлшегі болып табылады. Оның бет бейнесі, мінезі барлығы шын өмірден алынады. Басты кейіпкер құпталып, бекітіліп қалған шаруаға кіріседі. Анимация бұл бүкіл өнердің бас қосқан жүйесі. Бұл жерде қараңыздар, суретші, режиссер, аниматор дейкші, аниматор ол қимылдатады ғой. Сонда композитор, актер, бұл жерде көрім, бәрі түгел осы неде анимация, бәрін саланың несін толықтырған. Актерлық шеберде, актер да осы жерде болады, актер алдышқы жасайды актер. Актер актердің кейіпкердің мінезіне қарап, актерға сондай тапсырма бересің, актер соның ойнап шығады, соның жаңа мінезіне байланысты сөйлеп шығады. И сол соны черновой дейді жаңа жазып алғаннан кейін, соған байланысты аниматор актерлық шеберлігін жүргізеді. Техника жаңарды, шаңырақ бар, маман бар. Бізге жетпейтінде енді дұрыс көз қарасты, дұрыс таңдайтын тақырыпты идеологтар жоқ. Идеологпен байланысты бізде жаңа нелер жоқ. Айтайын деген жаңағы худсовет дейді ғой. Көркемдік жаңағы ұжым керек та дұрыс. Кеңес жоқ. Иә, көркемдік ұжым ол кім? Бұл жаңағы қазақтың ең бірінші баласының тәрбиелейтін бірінші тай-тай басқан бірінші шағынан бастау керек. Қайырғали Мырзаның айтуынша, мультфильм жаса ол инемен құдық қазғандай қиын жұмыс. Бір секундта 25 сурет салынып, ол боялады. Ал егер бір секундта 25-тен аз сурет салынса, кейіпкерлердің жүріс-тұрысы робот тәрізді икемсіз қозғалатын көрінеді. Енді елестетіп көріңіз. 60 секундтық анимация жасау үшін мультипликатор экран алдында 2-3 айын сарп етуі тиіс. Балбалан кемен бірінші эскиздерді жасайсың, эскизден кейін персонажды таза түрін неала шығарасында уже кейіпкер негізгі осы персонажды шығарасың кейіпкерді, содан кейіпкердің ары қарай түсін компьютерде бәрін жасап болғаннан кейін, міне біз сенің әр түстің өзінің светі болады, әр түстің. Бұрын қолмен сағанда да сондай, әр түстің жаңа көзі, көздің ішіндегі жанары, жаңа ерінің светі, киімінің светі, шаштың светі дегендей, әр сен сондай, мұнда компьютерде сондай. Бүкіл фильмде түсі өзгеріп кетпес үшін бәрі номерланады. Сол мұны, сол негізгі кейіпкердің нелеріміз жаңағы түрлері. Мынаның беті мен мынаның беті екеуі екі түрлі. Мынаның беті мен мынаның бетінің түсі екі түрлі, көрдің бе? Мына екеуі Сауран мен Дәурен, мынау Ниля, мынау Вася, мынау Нил ағылшын, мына екеуі ағылшындар, мынау орыс. Орыс, қазақ, ағылшын. Осы кейіпкерлер арқылы біз үш тілдің патшалығы фильмін негізінде жаңағы оқу әдістемелік жаңа мультфильм жасап жатқанбыз да сол негізгі. Ал былай көркем фильм ол бөлектеу болады. Жоғарда аталған жұмыстардан кейін раскадровка, яғни сюжеттік тақта жасалынады. Бір туындыға жұмылдырылған мультипликатор мамандар бүкіл оқиға желісін тізбек ретінде салып шығады. Ары қарай актерлар дубляж жасап, музыка, шулар қосылып, дыбыспен қамтамасыз етіледі. Соңғы бояуларын жасау үшін монтаж жасалып, эффектілер қосылады. Осылайша бір туындының тұсауы кесіледі. Қалай жасайсыздар, қандай программа арқылы? Бағана өзіңіз жаңа технология деп қалдыңыз, техника деп қалдыңыз. Қазіргі жасап жатқан бірінші Моха деген анима студия деген программа бар. Сол анима студия жасалғаннан бері.
Анима-студия, анима-студия. Бұл жерде енді... Бұрындар қандай программада жасадыңыз? Бұрында Томбом программа болды. Томбом енді ол қағазға салатын бізде, қағаз емес, кәдімгі планшет, компьютерге сала беретін деп, ол бөлек программа. Қазір жаңа тағы программалар көп қой, қазір программа шығып атқан. Бірақ сол негізінде сол программаға салғы үшін сен сол программаны сатып алуың керек. Аға, енді өзіңіздің туындыларыңызға тоқталып өтіңізші. 2002 жылы бірінші құйыршықтың бір сериясын жасап шықтық. Жүргенов академиясында. Ол жерде әрине қиыншылық болды. Ол жерде компьютер Pentium 2 болды. Қолмен салдық. Бірінші рет қанені жаңа компьютерні технологияны мультфильммен сол бірінші сериясын жасап шықтық қой. Ол мультфильм кейін 2005 жылы, сол 2003 жылы анимация несінен лауреат атанып келді жаңа Белоруссиядан, Могилев қаласынан. Кейін, енді кейінгі құйыршықтың 5-6 сериясы түсірілді, 2005 жылы мен 3 фильм түсірдім ғой. 3 фильм түсірдім. Үшеуінің біреуі Тағдыр, Әмен ағаның есі болды. Ал біздің негізгі Әмен аға құйыршықтың авторы болғаннан кейін біздің негізгі мақсатымыз халықты қазақ халқын қазақ дүниесіне бұру. Біздің мақсатымыз қазақ тілін үйрету болды. Содан жаңа ата, апа, бала деп сөйтіп басталады. Ата. Ата. Апа. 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 Бала. Бала. Балам. Бұл жерде негізі құндылық, көркен сөздің құндылығы ана тілде көрсету. Бітті. Қалай айтылады? Мынау қазіргі ошақ тілді тіліміздің бәрі күшейіп кетті да, мәдени көркен сөз азайып баратқан сияқты. Қолдануымыз азайып барады. Ал негізі бәріміз көркен сөзді қолды көп қолданатын болсақ, біздің тілімізді неге үйренбеске? Үйренеді ғой. Құйыршықтың мақсаты сол негізі. Солай өмірге келген. Ал ертегінің өзінде солай басылады ғой, шал мен кемпірдің арманы немере. Сол немересін еркелетіп, тәтті тілмен немересін жаңағы салт дәстүрге бұру. Мақсаты сол болды. Оны құйыршық мультфильмнің ойлап тапқан адамның да жаңағы халық даналығының да арманы сол. Бүгінде мультипликатор мамандығын Қазақстанның 6 арнайы жоғары оқу орнында оқуға болады. Олардың ішіндегі ең танымалы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы. Бұл оқу орнында түсу оңай емес, себебі қабылдау комиссиясы кескіндеме, сызу, композиция және сызба бойынша кемінде 20 шығармашылық жұмысты талап етеді. Сонымен қатар бұл мамандықты игерудің тағы бір мүмкіндігі бар. Ол үшін компьютерлік анимация және модельдеу бойынша қысқа курстардан өту арқылы білікті маман болуға болады. Соның бірі Кюго графикалық оқу орталығы. Ендігі мәселе бұл мамандардың еңбек ақысы. Бұл мамандыққа жалақы орналасқан жеріне, біліктілік деңгейіне және тәжірибеге байланысты төленеді. Жас мультипликатор сәтті оқудан кейін айына орта есеппен 240 мың теңгеге дейін табыс таба алады. Бұл Трудбокс сайтының мәліметі. Телевизия идеологияны дәріптейтін құрал. Бұл ретте анимациялық фильмнің де алатын орны ерекше. Еуропада анимацияның бұл мүмкіншілігін жақсы пайдаланады. Олар өз ойынан қаһарман жасап, сол арқылы көрермен тәрбиелейді. Отандық мультфильмге жүктелген басты міндет кішкентай көрерменнің бойына ұлттық құндылығымызды сіңіру. Мультфильм жасаудағы басты тұлға мультипликатор. Ол әрбір кейіпкердің қимылын өңін құрастырады. Сонымен қатар даралық пен мінез-құлық сыйлайды. Мультипликатор мамандар болмаса, қазақ мультфильмі болмас еді. Бүгінде осы. Сіздермен болған мәдемелік келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.